Give me Balenciaga, yeah. Balenciaga, give me Balenciaga, Balenciaga. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, қалайсыңдар, жағдайларың қалай? Менде бәрі жақсы, керемет. Бүгін бізде керемет видео. Мен Азаммен рейтинг отрядта кездесіп қалдым. Яғни менің отрядым вс Азамның отряды. Иә, енді Азамның отряды бізді шашып кетті, білесіңдер ғой енді. Соның өзінде біз, менің ағам, яғни аз Чернотан бір адам өлтіріп кетті, Хаймер деген. Оған өзі таңғалды, енді мен Хаймерді өлтірдім ба деп кәдімгідей. Енді қалай болған бәрі көргілерің келсе, онда бірінші лайк бас, коммент жаз, сосын тіркел, тіркелсең кеттік видеоға. Достар, міне біз, мен осы жерлерде жүрдім, міне лутать етіп, осылай жүрген лутать етіп, сосын бір кезде менің ағам мен інім айтты, келші мында, адамдар, короче, мен бір адам түсірдім деп. Сосын мен бүйтіп бараттым, короче, бүйтіп бараттым. Сосын ағам бір кезде айқайлады, подсосный келін деп, не істеп кетті деп, подсос етіп кетті деп. Мен ол подсос еткен Азам екен. Оны стримнен осы жерден көре аласыздар. Үш адамды жегім. Міне осылай біз Азамның подсосын екенін көрдік енді. Короче, осылай не істедік, шақырды, сосын мен осылай жүгіріп кеттім. Жүгіріп кеттім, жүгіріп кеттім, жүгіріп кеттім. Сосын мына жерде ағам біреумен атысып отырды, сосын алдымда АН тоқсан төртті бүйтіп енді біледі, атып қалып едім. Ана Хаймерді өлтіріп тастаған ғой. Сосын ой, өлтіріп тастады деп жүгіріп кетеді. Ана жақтан Азам төртті құлатып тастайды. Мә, осылай жатамын ғой мен. Братан, если ты хочешь качественную вещь... Сосын давить етсек енді мені біреулер тез. Сосын, короче, ағамды қарап отырмын ғой, ағам біреуді өлтіреді, короче, Хаймер ма, не болып кетті мен алдым. Соны өлтіреді Хаймерді. Сосын мен, короче, айттым, мен айттым. Сразу. Мына Тош Чернота сияқты еді. Енді Хаймерді өлтіргеннен кейін неге шығады ғой тші деп. Енді көп адам плагиат болуы мүмкін ғой. Фейк, фейк. Короче, фейк болуы мүмкін болғасын мен айттым, мен Тош Чернота сияқты еді. Сосын ол Чернота ма деп сұрақ қойды сосын. Сосын, короче, мен айттым, мыналар мықты ойнайды, мыналар Тош Чернота ғой, мыналар дейтін не ма деп. Сосын, короче, барды да мен ағамды өлтірді. Мә, дедім сосын. Інімді өлтірді. Азам деп шығып тұр. Клен Чернотаның адамдары. Сосын бәріміз таң қалып, короче, анау мынау қуанып жатырық. Чү деп былай. Сосын мен дәл сол уақытта қатты қуанып тұрған кезімде бір түсірген видеом бар енді. Ол дауысым көп шықпайды. Қызық, короче. Соны қарап жіберіңдер енді. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, қалайсыңдар? Мен дейтін, тоқта, мен дейтін Азаммен түсіп қалдық біздің отряд. Қараңдар, мынау Азам мысалға, мына ютубқа кірейік. Ютубымда стрим қараңдар. Стрим қара, стрим. Мына қараңдар. Жатпаймын, мен Жаңа Азам. бір хедшот өлтірді ғой. Азамдармен шықтық біз, Жаңа жігіттер. өліп қалған. Типа, көрейік. Мына Азамда стрим, біз Азамдармен кездесіп қалдық, прикинь. Жігіттер, қараңдар, міне. Бізбен атысқанын Біздің дейтін көрсетеміз бір қазір. адам Тоқта, бар ғой дейтін. тоқта, тоқта. Біздің бір адам. Қазір мені өлтіреді, қара. Ана мен, мен. Мынау мен. Нурик, мына жерде артқа өткізсе, қара, Нурик біреуді өлтіріп тастайды мына кезде. Қара. Қазір, достар, қараңыздар. Ну, братан, если ты Бізге хочешь ағам дегенді качественную өлтіріп вещь, Көрдің ба, көрдің ба? Е, ана Кошмар деген менің ағам мені өлтіріп тастады. Мына жерде Азам маған оттяжка беріп тастады, жігіттер. Азам маған оттяжка беріп тастады. Осы Ана Хаймерді менің ағам өлтірді, Кошмар. Қараңдар, міне, Кошмар Хаймер өлтірді Хаймерді. Блин, молодецсің ғой. Мені жаңа өлтіріп тастады мынау Азам, қараңдар, жігіттер. Ана, ана біреу отыр ана. Азам біздің мынау менің оттяжка, жігіттер, қараңдар, міне, осылай бізді шашса. Қазір Фри Фаердан көрсетеміз. Біздің отрядымыз жасап қойды. Тоқта, міне, мынау Азам, жігіттер, қараңдар. Давай до конца қарайық. Е, қоймаса, көрші, қоймаса. Қарайық до конца. Азам стриммен. Е, достар, лайк. Мен Азаммен кездесіп қалдым. Біз стрим снайпер еткен жоқпыз. В смысле, маған оттяжка беріп тастаған ғой прям. Маған да, маған. Міне, біз осылай Азамның отрядымен кездесіп, бір адамдарын өлтіріп кеттік. Короче, осылай өлтірдік. Сосын олар топ 1 алды. До конца қарадым, стрим қызық болды. Сосын, достар, сіздерге айта кетерім, біз оған стрим снайпер еткен жоқпыз. Стрим снайпер етсек егер, біз видеоға түсіруші едік. Короче, түсіндіңдер ғой енді, видеоға түсіретін едік. Біз стрим снайпер еткен жоқпыз, сондықтан вот түсірген жоқпыз. Міне, осылай адамдардың отрядымен кездестік. Олардан дәл осы адам сияқты өлген сияқты өліп қалдық. Короче, осылай лайкты басып кет, коммент жазып кет, бро. Саған тілейтінім, ата анаң 100 жасасын, өзің де 100 жаса. Осы видеодағыдай енді әр ойыныңда топ 1 ал. Иә, енді, достар, бәріңе сәттілік, сау бол.